Бірі білсе, бірі білмес. Қалыңдық көйлегінің де өз тарихы бар. Оны ең алғаш еуропалық Марго патшайым өз тойында киіп шыққан. Осылайша үйлену тойында ақ көйлек кию дәстүрге айналды дейді тарихи дерек көздері. Ал әлемдегі ең қымбат той көйлек дизайнер Рене Штраусым және қолөнерші Мартин Катсының туындысы. Белдемшесінен кеудесіне дейін түгелімен гауһар таспен көмкерілген бұл көйлек 12 миллион долларға бағаланған. Ал әлемдегі ең ұзын қалыңдық көйлек Румынияда тігілген. Шлейф ұзындығы 3 метрді құрайтын көйлекті кию бақыты танымал модель Эмма Думитриске бұйырған көрінеді. Тойдың болғанынан боладысы қызық дейді. Біздің қонағымыз той көйлектерін таңдаған кезде қыздар оны көп уақыт бойы, бір жыл бойы, екі жыл бойы таңдап, кәдімгідей бізге келіп дейді, таңдайды екен. Сол әңгіменің барлығын біздің стилист мамамен бірге тілдесіп, сіздерге көрсетейік. Шолпан ханым, келіңіз. Бұл кісі стилист маманы. Келіңіз, Шолпан. Қалыңыз қалай? Иә, қалыңыз қалай? Бәрі жақсы ма? Жақсы, иә, жақсы. Көктем әсер етіп жатыр ма? Әсер етіп жатыр, өзі сәл қобалжып тұрмын. Қобалжымаңыз, бәрі жақсы болады. Негізі қазір тойдың науқаны басталып жатыр, иә, сәуір айында. Сізге кәдімгідей сән салоны бар деді сізді, иә? Иә, иә. Салонның ішінде көйлектер ілініп тұрады, қатар-қатар көп. Түстер негізі ақ түстен басқа, қара түстер, күлгін, тағы сүтті түстер бар. Негізі қай түстерге сұранысқа ие? Жалпы біздің елімізде классикалық түстерге көбінесе назар аударады, яғни ол ақ және айвори түстер. Айвори деген түс ол сүтті түс. Сүтті түс, немесе оны слоновая кость дейді. Осы түстер көбінесе осы сұранысқа ие болып тұрады. Қызыл түстерді кимейді қыздар? Қызыл түсті әзірше кимейді, бірақ ұзату тойына былай қарап тұрамыз, әрине тенденцияларды қарап тұрамыз. Осы қызыл түсті де таңдай береді екен қыздар. Мүмкін ол күлгін, сирен дейді, сосын капучино дейді, осындай модный назвай сәнді. Сәнді. Аттарына, түстердің аттары бар. Және де осы Шанхайда жуырда болған выставкада, көрмеде осы жылы қара түс осы той көйлек сәніне еніп отыр. Сәнге еніп отырған жай бар шығар? Қап-қара көйлек? Қап-қара көйлек. Білмеймін енді, бізге бұл сән қашан келетінін білмеймін, бірақ әзірше біздің қалыңдықтар осы классикалық түстерді таңдайды. Қазіргі таңда және де осы батыстан келген модаға байланысты осы капучино түсі, сосын пудровый түс дейді, және ашық түстер. Ашық түстер, біздің қалыңдықтар сол түстерді де сәл-сәл соған сұраныс болып жатыр енді. Тұрбан ханым, сіз көйлектерді қайдан алып келесіз? Көйлектер енді әр елден аламыз. Мысалы, бізде Украинадан бар, Россиядан бар, Белоруссиядан, сосын Қытайдан да келеміз. Испаниялық көйлектер осы біздің қалыңдықтар жақсы көреді. Жақсы көреді. Сосын Түркиядан да біз көйлек әкелеміз. Түріктердің енді ерекше, әрине ерекше. Олар неге хендмейд дейді, соған көп уақыт бөледі екен. Өйткені оның барлығы қолмен жасалатын дүние. Қолмен жасалады, енді өте нәзік, өте әдемі болып тұрады. Қай елдің көйлектеріне сұранысқа ие? Жалпы бізде енді бағасына байланысты украиналық көйлектер көбінесе осы неге сұранысқа ие біздің салонымызда. Сонымен қатар испаниялық көйлектерді былай қарастырады. Түріктердің енді көйлектері ең қымбат болып келеді. Түріктердің көйлектері ме қымбат? Ең қымбат болып келетін. Қыздар бізді тыңдап отырып, енді түрік елінің көйлектерін алатын болады қазір. Енді жаңа айттық қой, сәуір айы, осы науқан той деп, тойдың уақыты, кәдімгі дайындалып жатқан жайлары бар шығар, экран алдына жайғасып, жабысып, бізді тыңдап отырған жайлары бар шығар. Ендеше көрермендерімізге көрсетсек, бізге келген модель қыздар бар екен. Сіз алып келіп, сіз бәрін жетектеп, үстеріне әп-әдемі киімдер кигізіп. Ендеше қарсы алайық. Келіңіз, сіздер бір тыңдап, бір-бірлеп келіңіз. Алғашқы көйлек. Бұл көйлек енді пудровый түс дейді, яғни осы көйлек енді осы екі жыл шамасында осы тенденцияға енген. Жүріңіз төрге шығып, көрейік. Бұл көйлек... Сіз ортаға қара тұрыңыз? Міне. Қалындығыңыз, енді барлық
әдем көрсетейік енді. Мына көйлек шлейфпен. Өте тамаша. Шлейфпен енді бұл көйлектің акценті жалпы неге арқаға көрсетілген? Арқа үшін негізделген ба? Арқаның әдемілігін көрсет үшін бе? Иә, жүрек несінде, жүрек пішінінде жасалған арқасы. Және осындай бұл енді көйлек көбінесе ұзатуға келеді. Сұранысқа ие осындай түстер бізде ұзатуға. Жалпы енді шлейфпен болғасын, бұл кішкене енді фотоға түскенге өте әдем болып тұрады. Енді қалыңдық көйлекті таңдаған кезде өз пішініне орай таңдайды ма, қалай таңдайды? Иә, көбінесе енді біз жалпы осы көйлектерді енді көбінесе қалыңдықта келеді, қандай көйлек маған жарасады. Енді біз оларға профессионалды тұрғыда бір кейбір нелер совет береміз. Жалпы. Мысалы, жалпы бізде белгілі 5 фигураның түрі бар екен. Ол яғни 3 бұрыш. Ендеше оның барлығын сызып көрермендерімізге нақты түсінікті бол үшін біз оның барлығын сызып көрсетейік. Жарайды, көрсетейік. Жалпы бізде 5 түрі болады дедік енді. 5-ке бөлейік. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Жалпы бізде перевернутый треугольник дейді, 3 бұрыш. Сосын алма. Алма, алмұрт, ой, менің алмұртым күшкене осындай, сосын песочный часы дейді. Сағат. Сағат, я сосын. Құм сағаты. Я, құм сағаты, және осында прямоугольник дейді. Түк тұрт бұрыш. Енді жалпы осы фигураға байланысты. Сіз алға қара бетіп тұрмыз шы, я? Я, осылай көрсі. Кішкене, жүріңіз жылтайық. Неке бұлай. Көрімендерімізге түсінікті болу үшін біз алға қарай жылжытып, кәдімгідей көрсететін жайымыз бар. Так, енді бұл перевернутый треугольник дегеніміз иығы үлкенірек, және осы фигураның жоғарғы жағы үлкен болған қыздарға осыны перевернутый треугольник дейміз. Алма дегеніміз... Сонда ауыспалы болу керек па? Дұрыстап түсіндіріп кетіңізші, сонда иықтар үлкен қыздарға арналған. Иә, иықтар үлкен қыздар осы перевернутый треугольник дейді. Алма дегеніміз жалпы... Қандай көйлек кетті сонда? Осы перевернутый треугольникке бізге көбінесе осындай... Шпырш көйлеке? Асилуэт көйлектер келеді, бұлай сәл бітіп. Асилуэт көйлектер келеді. Сосын, сонымен қатар... Иықтары үлкен қыздарға көйлекті қай түрі келетейінде, сіз сонда үш бұрышты көйлек пішінде болу керек. Үш бұрышты пішінде болу керек. Жалпы, асилуэт, яғни... Асында трапецияға бейімделген, үстіңгі жағы ашық болу керек па бұлай? Ол жағы, енді ол неге байланысты, қалауына байланысты. Жабық болу мүмкін, қол ұзын болу мүмкін. Жалпы мен қазір юбканың несін, пішінін салып атырым. Белдемшенің. Иә, белдемшенің пішініне назар аударып атырым. Сіз алып келген қыздардың ішінде бар ма осындай көйлек? Вот асилуэт, міне осы көйлек асилуэт болып келеді. Яғни ол... Иығы үлкен қыздарға? Иә, иығы үлкен қыздарға осы көйлек жарасымды болады. Кім үлкен емес енді әп-әдем болып тұр? Иә, енді біздің модельдеріміз әдемі, фигуралары прям... Әрине, қыздар әп-әдем болады. Енді алма фигурасына жалпы бізде көбінесе ампир несіндегі көйлектер жарасымды болады деп... Иә, сонда жырамалар. Иә, тоже получается... Не, на жері... Асты ере керек. Асты ере керек, я сол неге материалы өтене нәзік. Сосын кең шығар. Кең, я, кеңірек, осы алмаға келеді. Ал енді грушаға келетін болсақ, оған... Алмұрт деңіз, я? Я, алмұртқа келетін болсақ, онда бізде алмұртқа көптеген көйлектерді киюге болады. Сонымен қатар алмұрттарға сосын фасон рыбка, русалка дейді ол, сондай да жарасымды болады екен. Балық русалкалар құсап, кеп алатын қыздар бар, бейтіп, тырыстырып кеп алады. Ол ыңғайлы мекен тойда отырған кезде? Ол енді көйлектің жалпы несіне байланысты екен. Тігісіне байланысты, сосын егер ол ауыр болса, әрине ыңғайсыз, егер бір жер қысып тұрса, ыңғайсыз болады. Бірақ русалка жалпы осындай... Сұранысқа ие көйлек осы шығар? Жоқ, көбінесе бізде классикалық принцесса стиліндегі... Ондай көйлектер бар ма сізде? Принцесса... Так, принцесса бізде... Я бар, бір көйлек бар, бірақ... Келіңіз, шақырайық. Қазір. Келіңіз, қонақ. Жоқ, бұл... Бұл бізде өте беріңіз. Бұл қандай көйлек? Күліп шығыңыз, ұлттық арнаның тікелей эфиріндесіз. Жалпы бұл көйлек бізде өте
не практичный көйлекті де, өйткені бұл көйлек бір көйлектегі екі силуэт бар. Жалпы бұл жерде егер жоғарғы юбкасын шешсек, бұл бізде русалка типтес, рыбка типтес көйлек болады. Соны бір тойға кигеннен кейін оны тағы той томалаққа киюге болады, иә. Осы көйлек енді а силуэт болып қалады. Бұл шлейфті не киіп алсақ үстіне онда уже а силуэт болады. Осындай көйлек шынымен де енді а силуэт деп жатырсыз, алма алмұрт деп жатырсыз, үш бұрыш. Енді көрермендерімізге ең бастысы түсінікті болу үшін тағы да қазір қайталап өтеміз. Негізі а силуэт дегеніміз ол мыналарға жақпайды, иә? А силуэт в основном осы треугольникқа жатады. Треугольникқа жатады. Жатады. Я және песочные часы құм сағат фигурасына барлық көйлектердің типі не жараса береді. Әйелдердің типтері. Иә, типтері. Сонда кәдімгідей денелер. Денелер, иә, біз дене бітімлер. Иә, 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 дұрыс. Жалпы осы бізде көбінесе құм сағат кездеседі, сол құм сағаттарға барлық көйлектердің типтері жараса береді. Алмаға ең жарасымды осы а силуэт болады. Үш бұрышқа ең жарасымдысы енді осы ой, жаңағы ампир, мына жерде а силуэт, грушаға енді осы как жақсы жарасымды болады, иә. Құмсағат деген кәмде белдері қылдай. Иә, белдері қылдай. Енді 90-60 деген сетіп тұрса, сонда құмсағат болады, иә? Иә, ол фигураға бәрі жараса береді. Келесі модель қызымызды шақырайық, көрейік көйлегі қандай екен. Қандай дене пішініне арналған? Бұл да бізде русалка көйлек. Қазіргі трендтерге сай осы бізде телесная сетка дейді. Дененің несіне тура келіп тұрады. Және осы кружевалары эффект татуировки болып тұрғаны. Осы денеде өзі жапсып тұрғандай болып тұрады. Көрдіңіз ба? Телесная сеткада. Өте әдемі. Сілтілері дейді ғой ондайды, иә? Иә, бұл көйлектің енді арқасы да өте әдемі істелінген. Осы айналыңыз. Шілтері дей ма осы кружеваны? Шілтері дейді ғой деймін. Иә, шілтері. Жақсы, мен де білетін болайын. Өте әдемі. А бұндай көйлектерді толық қыздар кие алады ма? Толық қыздар кие алады, егер олардың фигурасы айтып кеткендей груша. Дене бітімі, иә. Дене бітімі груша, немесе құм сағат болса, толық қыздар да кие алады әрине. Өте жарасымды болады. Көбінесе осы біздің енді елде оны мүмкін ұят деп санайтын шығар. Осы батыс елдерінде осыны кие береді екен. Толық болса да, самое главное осы фигуралары осыған неге алмұрт пен құм сағатқа. Ең басы жүректе махаббат болса, бәрібір қандай көйлек кеседі. Иә, әрине. Ендеше бізге келген тағы да бір модельді шақырайық, көрсетейік, көйлегі қандай екен. Бұл енді бізде принцесса көйлегі дейді, яғни бұның... Ханшайым көйлегі дейікші, иә? Иә, ханшайым көйлегі, дұрыс, иә. Бұл көйлектің жалпы, егер подъемник кетін болсақ, онда ол былай несі прям не... Принцессалардың көйлектері сияқты, ханшайымдардың көйлектері. Ханшайымдардың көйлектері болады. Бұл көйлек енді көбінесе осы неге келеді? Тік бұрыш несіне, тік төрт бұрыш тип фигурасына осы принцесса көйлегі көбінесе келеді. Қызық екен, тік төрт бұрыш дедіңіз да, мынаны бүйтіп сызып қойдыңыз, бірақ алдында қаншайым тұр. Қызық екен өте. Енді бұл барлығын сіз өзіңізге ғана түсінікті шығар. Екен мен кәдімгідей түсінбей қалып тұрмын. Енді сіз стилист маманы болғандықтан сіз өзіңіздің тіліңізде сөйлеп жатырсыз. Бізге түсінікті болу үшін біздің тілде сөйлеп айтайық. Екен көрермендер түсінбей қалып тұрған шығар. Не ол груша деген? Алмұрттың кәдімгідей дене бітімі қыздардың. Иә, қыздардың дене бітімі бөксесі осы иығынан көбірек бөксесі. Мен сияқты ма? Сіздікі құм сағат болатын шығар. Құм сағат па? Иә. Тамашағы да екіштісі құм сағат қой. Белім қылдай болса тамаша емес пе? Сонда мына көйлек осындай ханшайымдарға арналған, иә? Иә, ханшайымдарға арналған. Жалпы осы айтып кеткендей құм сағат және грушаға да келеді бұл. Бұл көйлек алма фигурасына келмейді. Алма фигурасына келмейді. Иә, алма фигурасына келмейді, өйткені алма деген қалай? Алма деген осы жоғарғы жағы, яғни несі кеудесі және бөксесі бір неде, бір кеудесі, бөксесі, дене бітімі түп түзу. Түп түзу емес, түп түзу болса онда не болады? Прямоугольник. Бөксесі кәдімгідей үлкен қыздар. Иә, үлкен қыздар және аяғы. Осылай айтыңыз, көрдіңіз бе? Мен түсініп жатырмын. Иә, енді аяғы получается не жіңішке болса уже алма фигурасы болады. Аяғы жіңішке, бөксесі үлкен. Бөксесі үлкен, денесі үлкен, үсті жағы үлкен болса, онда ол алма фигурасына сәйкес келеді. Тамаша, бізге қабырасқан көрермен бар екен. Қайырлы күн.
тікелей эфирде, сіз тыңдап тұрыңыз. Ау, сәлеметсіз бе, Айсұлу ханым, бақтайырмын. Мен сіздердің осы бүгіндікке бағдарламаларыңызға бірнеше рет түстім. Мен есім толғанай, сіздер тұрақты көрермендеріңіз және қолдаушыларыңыздың бірімін. Мен ал, сіздерге екі сұрағым бар еді. Yeah. Болады ма? Әрине. Біріншісі осы редакция ұжымына және де екіншісі мынау стилист ханымға. Редакция ұжымына мынау сіздер тікелей эфирде көрсетіп жатырсыздар ғой, сол тікелей эфирде қанша адам жұмыс істейсіз, соның барлығын операторларыңыз көрсетсе, егер де мүмкіндік болса. Екіншісі мынау стилист ханымға мынау қалыңдық көйлегін, мен өзім тұрмысқа шықпағанмын, болашақ осы биылғы жылы тұрмысқа шығу ойымда бар, сол себепті мынау қалыңдық көйлегін, мынау менің бетім жалпақ та, соны бет әлпетке қарап таңдау керек па, жоқ әлде дене пішіміне қарап таңдау керек па, соны білгім келген еді. Рахмет, сіздерге сау болыңыздар. Жақсы, хабарласқаныңызға көп рахмет. Енді жаңа біз ұжым туралы айтып жатырсыз. Біздің ұжым ең күшті ұжым. Алдағы хабарларда айтып жатырмыз. Біздің операторларымыз да тамаша, бәрі байсалды, күшті жігіттер. Ендеше жағы бет пішімі үп-үлкен, иә, деп жатыр. Үлкен-үлкен емес, үлкен бет, томпақ шығар. Сонда кісілерге қандай көйлектер кию қажет? Жалпы енді көйлекті таңдау кезінде ең бірінші біз фигураға назар аударамыз. Фигураға назар аударамыз, яғни осы айтып кеткенде осы неге пішімдеріне байланысты осы көйлектерді таңдаймыз. Сосын екіншіден беттің жалпы ненің адамның терісі түсіне назар аударамыз. Егер ол ақшыл болса, ол көп түстер жараса береді. А егер қара торы болса, ол жағдайда біз былай не айверидің қанық түстері, жылы түстері келмейді. Сол себепті біз осы таңдауда түрлі-түрлі советтер айтамыз. Кеңестер. Кеңестер береміз, иә. Сонда қандай көйлектер киеді? Томпақ қыздар, беттері? Беттері томпақ қыздарға, енді ол көбінесе... Қандай стильдегі көйлектер киеді? Осы принцесса стилін, ханшайым стилін таңдауға болады. Себебі өйткені оның юбкасының пішіні үлкен болғандықтан негізгі акцент сол неге пішіні не жаққа кетеді. Немесе басқа да нелер бар, секреттері бар өзінің. Құпиялары бар. Егер көйлектегі тастар, мысалы, немесе кружевалары жаңаға айтып кеткенде, егер олар әдем болса, онда негізгі назар көйлекке аударылады. Сосын бетті қалып қалады. Енді бетке жалпы, енді толық бет болса, онда жалпы макияж жасайтын адамдар, визажистер өздерінің құпияларын қолданады, яғни консилерлер, әртүрлі соны затемнение, осветление дейді ғой, соны қолданып, енді ол бетті кішкене кішірейту керек. Кішірейтеді әдемі. Қаншама амал тәсілдер бар, иә? Жақсылап тұрып жағып қойсаңыз, бетіңіз кішкентай болып қалады. Біздің жағымыз, біз енді көйлек маманы болғандықтан, біз көйлекті басынан осы бетіңіз кішкене жалпақтау болса, болады деп ойласаңыз, әрине принцесса несі көйлегі сізге жақсы. Меніңше бетім жалпақ, бозарып тұрмын деп ондай ойда болмау керек. Тұрмысқа шығатын қыздың арманы басқа болу керек сияқты. Ең бастысы көйлек болса болды. Әппәдемі. Көйлек болса әппәдемі, енді екіншіден осы мамандарға, мамандардың кеңестеріне енді құлақ тұру керек. Құлақ тұру керек. Жақсы, неше біз қыздарға рахмет айтып шығарып салайық. Қыздар, сіздер бара берсеңіздер болады. Көп рахмет сіздерге. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Үзіліп кетті. Тікелей эфирде бақытты әйел бағдарламасы. Айсұлудың айнасы Айдардың бүгінгі қонағы Шолпан ханым, стилист маманы. Жаңағы көйлектерді айтып жатырсыз. Қалыңдық, тойға киетін қалыңдықтардың көйлектері деп. Енді қараңыз, сізге келеді қыздар. Қанша уақыт бойы таңдайды? Осы ең қызық сұрақ, екені маған көп деген қыздар жазды да. Мен жарты жыл бойы таңдап-таңдап, сосын бір күні барып, сол күні ала салдым дейді. Өзі жалғыз барыпты. Себебі қыздармен барған кезде барлығының ойлары әртүрлі, ата-анасымен барған кезде әртүрлі, жігіті басқаша айтады. Сөйтіп миы ашып, бір күнде өзі барып, өзі алыпты. Енді сіз қандай кеңес бересіз? Сізге қалай келеді қыздар? Жалпы бізде көйлек таңдау үшін бір жарты жыл уақытқа жетекен, жарты жыл бұрын көйлек таңдауды бастау керек. Тойға жарты жыл қалған кезде көйлек таңдау керек шығар. Бірақ біздің енді менталитетіміз сонда ғой, ең соңғы уақытта біз таңдай бастаймыз, кей кезде болады ондай. Ерте мен тойым, маған көйлек таңдап беріңіз дейді. Болады е ондай? Ондай да жағдайлар болады. Ол кезде біз енді сасқалақтамай, оның бәрін көмектесуге тырысамыз әрине.
көңіл күйлері кәдімгідей көтеріліп кететін шығар сіздерден кеткеннен кейін, иә? Иә, өзіміз жақсы көреміз өзіміздің жұмысымызды және бақыт сыйлағымыз келеді өзіміздің. Жігіті келеді ме бірге? Жігітпен келетіндер де болады. Өйткені той көйлегін көруге болмайды деп бір орыс кісілер айтады енді. Ол енді иә батыстық неге менталитетке байланысты, бірақ біздікілер біздің бізде бәрі болады, бәрі дұрыс. Енді көйлекке жігіт жағы төлейтін болғасын, енді олар әрине тікелей қатысады. Жақсы, Шолпан ханым, сізге көп-көп рахмет. Ісіңіз әрқашан алға бассын. Сізге келетін қыз келіншектердің бақтары ашылып, өмір бақи тапшанаша өмір сүре берсін. Амин. Жақсы, қымбатты көрермендер, кезекті Айнұр ханымға берсем, сау болыңыздар.